Тойға шақыру. Ернар, Алина. Құрметті ағайын туыс бауырлар, құда жекжаттар, әпке жезделер, жиендер, нағашылар, бөлелер, дос жарандар, әріптестер, сыныптастар, көршілер. Сіздерді ұлымыз Ернар мен келініміз Алинаның үйлену тойының қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 7 қыркүйек 2024 жыл сағат 18:00-де. Мекен жайымыз Орал қаласы, Брусиловского 4, Сұлтан сарайы мейрамханасы. Той иелері Еркін Ажар. Келіңіздер, қуанышымыздың қадірлі қонағы болыңыздар.